Мәмин басқаратын үкіметтен бөлік елімізде тағы бір үкімет жасақталуы мүмкін. Бүгін экс нұротандық Нұржан Әлтаев министрлерді халық сайлау керек деп мәлімдеме жасады. Әлтаевты қолдаушыларда аз емес, тіпті мәжілістегі кей депутат Әлтаевқа сәттілік тіледі. Еуропадағыдай Қазақстанда да енді қос үкімет жұмыс істей ме? Оппозициялық үкіметке кімдер баралады? Ұлыбританиядағыдай мемлекет тарапынан қаржыландыру болуы мүмкін бе? Айбар Төлжанұлы айтып берсін. Асқар Мәмин басқаратын үкіметтен үміт күтпейтін Нұржан Әлтаев халық болып өз үкіметімізді құрайық. Дүйім жұрт министрлерді ашық түрде дауыс беріп сайласын деді. Енді қазіргі 18 министрдің жұмысын атқаралатын, әр саланың мықты 18 маманын іріктеп алу керек. Премьер-министрді де халық тағайындайды. Кандидаттарды ұсыну бүгіннен басталды. Саакашвилиге неге бардық? Ол кісі Грузияда президент болған кезде Грузияда өте жақсы өзгерістер болды. Экономикасы көтерілді. Мына коррупция жемқорлық жойылды. Михаил Саакашвилидің кеңесін алған Әлтаев қарапайым халық оппозициялық үкіметті жасақтауға барынша атсалысатынына сенімді. Ал саясаткер Уәлихан Қайсар керісінше, қазіргі билік баламалы үкіметтің жұмыс істеуіне барынша тосқауыл болады дейді. Ә деген өзінде уже бітті ол билік оған арнайы жаңағы жасақтарды орнады, несі ұйымдастырады, арнайы жаңағы оған бағдарламаны қабылдайды, оларды болдырмау үшін. Өйткені мына қазіргі билік өздерін қолдарына түк келмейтін өздері біліп отыр. Ал жер дауы қайта тумасын деп күні кеше Мәминге депутаттық сауалын жолдаған Берік Дүйсенбинов Әлтаевқа сәттілік тілеп отыр. Еркі, мысалы, ондай азаматтар, білімі бар азаматтар, оның үстіне билік партиясында болды, тәжірибесі бар. Еліміздің өмірін, халықтың өмірін жақсартамыз десе, іске сәт. Нұржан Әлтаев жаңа халықтық үкіметті алдағы бір айдың ішінде жасақтаймыз деп отыр. Оған қаражат шығындамайды. Ал әр қарайғы жұмысын халық ішінен демеушілер тауып қаржыландырмақ. Ел тағайындаған әр министр қазіргі үкімет мүшелерінің міндетін орындайды. Мәмин үкіметінің жұмысын ашық сынап, кем-кетігін түзеп, өз нұсқаларын ұсынып, мәселені шешу керек. Бірақ бұл үкіметті мемлекет қаржыландырмайды. Оның шешімдерінің ешбір заңдық күші болмайды. Айбар Төлжанұлы, Дидар Елеуов, Информбюро, Нұрсұлтан. Елімізде болып жатқан ең өзекті, өткір, шынайы ақпараттарды елден бұрын білгіңіз келсе, Информбюроның YouTube арнасына жазылыңыздар. Жазылып қана қоймай, ұнату батырмасын басып пікір қалдырыңыздар. Сөздің шыны керектің барлық шығарылымы да осы жерде болады. Информбюро ақиқатын айтайық.